One-Show TZ. Просто первые. Эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы. Қайырлы таң, қадірлі ағайын. Және бүгінгі студиямыздың қонағымен танысып қойыңыздар. Ол жас әнші Айна Қалмағанбетова. Айна Қалмағанбетова жас әнші. Эстрада әлеміне жаңа леп әкеліп, болашақта артына із қалдыратындай өнер иесі болсам деп армандайды. Қайырлы таң, Айна, студиямызға қош келдің. Көңілге қалай? Жақсы. Жалпы таңда қалай қарсы аласың? Әдеттегі сұрақ. Әдеттегі сұрақ. Барлық қонақтарымызға қоямыз. Таңда оянам. Шайымды ішем. Нешеде оянасың? Күлесіз бе бірінші жоқ әлде ән саласыз ба? Ән салам. Шай ішіп жүріп ән салам. Таңғы асымды істеп жүріп ән салып жүремін. Негізі өнер адамдар кеш тұрады деп жатады. Осыған қалай қарайсыз? Сіз нешеде тұрасыз? Шынымды айтсам, мен таңғы 6-да тұрамын. 6-да бәрекелді. Таңғы 6-да тұрасыз да, ән саласыз. Оған көршілеріңіз негізі қарсылық білдірмей ме қалай? Үй үлкен, жері. А, бәрекелді. Ешкім естімейді. Бәрін оятам, будильник. Аха, бәрекелді. Ал енді қай жақтың тумасы боласыз? Және өзіңіздің отбасыңыз жайлы айтып берсеңіз баяндап. Мен Тараз қаласынан, әкем музыкант, композитор, аранжировщик. Анам үйде бала бағып. Інім бар. Екеуміз, ініміз бар. Пианист. Ол да пианист, ол да музыкант. Бәрі музыкант. Отбасылық ансамбль десеңші. Бәрекелді. Қалмағанбетовтер ансамблі. Неліктен әншілік өнерді таңдадыңыз деп сұрауым орынсыз болады. Әншілік сол кішкентай кезімнен әкем таңға шейін ойнап отырады, музыка жазады. Көптеген музыканттар біздің үйде жиналатын. Өнерге тыңдап өскеннен кейін мүмкін мен сол музыкаға жақын болдым. Ойлаңызшы, химик болып тұратын болса, ақ халатты киіп алды, немесе физика маманы болатын болса, ол енді қызық болар еді арман ағай. Мүмкін емес. Ал енді бүгінде репертуарыңызда қанша ән бар? Әнім өте көп емес. 3-4 әнім бар. Барлық әндерімді өзім жазам. Аха. Өзіңіз сонда композиторсыз. Әнші және композитор. Бәрекелді. Бәрекелді. Қандай әншілерге ұсынып көрдіңіз әндеріңізді? Әлі ұсынып көрген жоқпын. Бірінші ұсынайын деп отқан әншім сіз десең үшін. Өзім орындайым. Өзіме ұнап жазам. Ұнағым. Өзіңіздің дауысыңызға, мүмкіндігіңізге лайық етіп жазасыз ғой. Негізінде бұл қыздың айтып отқаны сөзінің жаны бар. Көп композиторлер өзге әншілердің шығармасын орындағанына көңілі толмайды. Ал бұл кісінің рахат өз үшін өз жазады, өз орындап жүре береді. Бәрекелді, әңгімені осы жерден үзе тұрып, біз кезекті бейне материалға берсек, содан кейін қайта оралатын боламыз. Хабар арнасы қосулы болсын. Бағдарламамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі студиямыздың қонағы болашағынан мол үміт күттірер жас әнші Қалмағанбетова Айна. Қарындасыңыз. Айна, қазіргі таңда әнші болып атағыңды шығару қаншалықты қиын? Қиын. Өте қиын. Той халықтың қазынасы дейді. Жас әншілер үшін тойдың берер пайдасы бар деп ойлайсыз ба? Әрине бар. Қандай? Той, қазақ той деп өмір сүреді ғой, той. Әр қашанда той тойлаймыз, біз өз сондай халықпыз, мерекені, тойды, қуанышты өте жақсы көреміз. Қазақтың демек театрда, жәрменкесінде, концертінде, дискотекасында. Бәрі де болу керек, той да болу керек. Бәрі келді, әнекей. Айна, сіздің білуімше продюсеріңіз жоқ, е? Продюсермен жұмыс істегіңіз келе ме? Келеді. Бір жақсы продюсер жоқса, барар ма едіңіз? Барар едім. Еліміздің ең атақты продюсерлері, ең үздік продюсерлері деп кімді атар едіңіз? Құдайға шүкір, бізде өте көп продюсерлер. Ринат Гайсин, Баян Есентаева, Эрик Тастамбеков көп қой. Ал қазір қандай да бір іс-шараларға, жобаларға қатысып жүрсіз бе? Жалпы бағыңызды сынап барып көрдіңіз бе? Қаншама үлкен масштабтағы жобалар бар? Мемлекеттік дәрежеде өткізіліп жатқан концерттер. Сол продюсерлердің көзіне түсіп, мүмкін бір ұйымына, орталығына барар едіңіз. Теле жобалар бар, иә. Жанды дауыс тағы басқа. Түрк Вижн, мысал. Концерттерге қатысып жүрмін. Біздің өнер академиясында, Қазақ ұлттық өнер академиясынан бірінші курстан бері өлең айтып концерттерге шығарып жүрді.
сол академия әлгінгі шейін шақырат, Астанада көптеген мемлекеттік іс-шараларда өлең айтып жүрем. Жақында Қазақ хандығын 550 жылдығында концертте өлең айттық Алия. Бәрекелді. Әңгімен бәрі сізде жатыр екен ғой. А сол уақытта сіздің жаныңызға бір продюсер келіп, қарында сіздің дауысыңыз маған ұнады. Келбетіңізді әдемі екен. Жалпы меніменен жұмыс жасауға қалай сіз деп ұсыныс түсірді ме өзі біреу келді? Негізінде осыдан 2-3 жыл бұрын көп продюсер шақырды. Бірақ мен әлі жас болдым ба, қорықтым. Қазір дайынсыз. Қазір дайын. Айна, енді біздің дәстүр бойынша көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Келе жатқан мейрам, ұлы мейрам құтты болсын. Барлықтарыңызға ашық аспан, еліміздің тыныштығын тілеймін. Бәрекелді. Айна, алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін үлкен рахмет. Біз сізге шығармашылық табыс тілейміз. Бәрекелді, қадірлі ағайын, бізбен бірге болыңыздар.